Ақтөбеде құтқару қызметінің операторына қатысты сот ісі басталды. Оған көмек сұрап хабарласқан жеткіншектің қоңырауына мән бермеді деген айып тағылып отыр. Еске салсақ, биыл наурызда облыс орталығында жан түршігерлік оқиға болған еді. Түн ішінде белгісіз біреу 35 жастағы әйел мен оның 16 жастағы баласын пышақтап кеткен болатын. Осы өңірден әріптесім Мәнсүр Есқожин толықтырады. Қоғамды дүрсілкіндірген сұмдық оқиға түн ішінде болған. Тергеу кезінде қылмыскердің пәтерді тонамақ болып кіргендігі айтылды. Полицейлер ұйқыда жатқан үй иелерінің оянғандығын көріп, күдіктінің пышағала жүгіргенін алға тартады. Қылмыскер анасы мен баласын өлтіріп, 13 жасар қызының мойнына да бірнеше жерден пышақ сұғып үлгерген. Сол түскенін өлдіге санап, үйден шығып кетеді. Қазір бұл іске қатысты сот отырысы жалғасып жатыр. Қанды қылмыс болғаннан кейін шамамен 2 апта өте қолға түскен басты күдікті тергеу абақтысында өз-өзіне қол жұмсап көз жұмды. Істің мән-жайын анықтау кезінде құтқару қызметінің кезекші операторы өлім аузында жатқан жеткіншектің өтінішіне құлақ аспағандығы да аян болды. Она звонила несколько раз и не поверили, подумали, что она шутит. Сіңілім бірнеше рет телефон соққан, бірақ айтқан сөзіне құтқару қызметінің операторы сенбепті. Ойыныңды доғар деп те айтқан. Табандылығының арқасында бірнеше рет қоңырау шалып, көмек сұрағанының арқасында ғана тірі қалды деп есептеймін. Міндетін атқармаған қызметкер заң алдында жауап беруі тиіс. Тергеу кезінде құтқару қызметінің операторы дәрігерлерге 25 минуттан кейін хабар бергендігі белгілі болды. Осыған орай қылмыстық кодекстің 371-ші бабы салғырттық бойынша іс тергелуде. Кінәсі бұлтартпас айғақтармен дәлелденген жағдайда бір жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалуы ықтимал. Мансұр Есқожин, Айбек Даутов, Ақтөбе, хабар.